Түркия мен шекаралас Хатай аймағында түн болды, бірақ адамдар ғимараттың қирандыларының астынан шығалмай жатыр. Олар үсті-үсті жоғалған туыстарынан хабар алады деп үміттенеді. Бір кісі марқұмды көрсетті. Осы кезде төменнен әйелдің қаймен дабыл қаққан дауысы естілді. Бірнеше метр жерде тағы бір жергілікті тұрғын дәрменсіздіктен жылап жатыр. Үйінділердің астында оның әкесі мен анасы қалған. Құтқарушылар әлі келген жоқ. Біз оларды естідік, олар айқайлап көмек сұрады. Құтқаруды сұрайды, біз құтқара алмаймыз. Қалай құтқарамыз? Таңертеңнен бері ешкім келмеді. Бір ғана Хатай провинциясында жер сілкінісі 1200-ден астам ғимаратты қиратты. Мұнда кем дегенде 520 адам қайтыс болды, ондаған адам үсті-үсті жоғалған. Түркия мен Сириядағы қаза тапқандардың жалпы саны қазірдің өзінде 4300-ден асты. 20 мыңға жуық адам жарақат алды. Бұл адамдар жер сілкінісінің ошағына жақын жерде тұрады. Олар жылыну үшін оттың айналасына жиналды. Мұндағы температура 0-ге дейін төмендеді. Зардап шеккендер мен үйінді астында құтқару тұрғындардың жағдайын қиындата түсті. Үйлеріміз білінген, қазір ішке кіре алмаймыз. Таңертеңнен бері ештеңе жеген жоқпыз. Балаларымыз қатты ашықты. Бәрі өте нашар. Су жоқ, тамақ жоқ, мүшкіл халдеміз. Дүйсенбі күні Түркия мен Сирияда болған жер сілкінісі магнитудасы 7.8 балл болды. Бұл жолы осы 10 жылдық әлемдегі ең адам өлімінің көп жағдайына айналуы мүмкін. Жер сілкінісінің ошағы Түркияның Газантеп провинциясында болды. Қайнар көзі шығыс Анадолыны жарық аймағында шамамен 17 шақырым салыстырмалы таяз тереңдікте орын алған. Жойқын толқындар солтүстік шығысқа тарап орталық Түркия мен Сирияны жойды. Бастапқы жер сілкінісінен 11 минуттан кейін аймақта магнитудасы 6.7 балдық дүмпу болды. Бірнеше сағаттан кейін 7.5 балдық жер сілкінісі орын алды. Содан кейін түстен кейін тағы да дүмпулер орын алды. Мамандардың айтуынша белсенділік жақын маңдағы жарылыстарға таралып жатыр және сейсмикалық белсенділік біраз уақытқа созылуы мүмкін. Түркияда бір апталық қаралы күн жарияланды. Ал ондаған ел зардап шеккен аймақтарға құтқарушыларды гуманитарлық көмекпен техниканы жөнелтуде. Дүйсенбі күні жер сілкінісі қазірдің өзінде Түркияда 1999 жылдан бергі ең жойқын жер сілкінісі ретінде тіркелді. Содан кейін Ыстамбұл маңында осындай күшті апат орын алып 17 мыңнан астам адамның өмірі қиылды. Қырғызстан астанасында жергілікті кәсіпорындарға рейдтер басталды. Сондықтан билік соңғы апталарда қаланы шарпыған түтіннің таралуын тоқтатуға тырысуда. Тексерушілер қалдықтардың өртенгенін немесе көмір жағылған соң сүзілгенін түтіннің атмосфераға тарағанын тексереді. Біз жеке саунаны тексеруге келдік. Ол коммерциялық мақсатта қолданылады. Тек көмірмен жылтылатыны көрінді, бірақ арнайы сүзгі салмады. Инспекторлар бізге бірнеше мың айыппұл салды. Біз қалдықтарды жақпаймыз, айыппұл алмауға тырысамыз. Бізде қоршаған ортаға зиян келтірмеуге тырысамыз, сондықтан қоқысты өртемейміз. Тексерулер Қырғызстан астанасын әлемдегі ең лас ауасы бар қала деп қысқаша атағаннан кейін бір апта өткен соң жүргізілді. Зиянды бөлшектердің индексі IQ-AIR мәліметтері бойынша 222-300-ден жоғары көрсеткіш қауіпті болып саналады. Жергілікті экологтардың айтуынша Бішкек тұрғындары үйлерін жылыту үшін барын жағат, бұл сапасыз көмір, пластмасса, мата және ескі шиналар. Қаңтар айының басында Бішкек әкімдігі шектен тыс ластану проблемаларын талқылау үшін бірқатар шұғыл кеңестер өткізген болатын. Жиында олар мәселені ұзақ мерзімді перспективада шешуді атап айтқанда көмірмен жылытудан газбен жылытуға көшуді ұсынды. Пенджаб штатында Килла-Райпур ауылында өткен ауылдық олимпиадада үндістер керемет күшпен ерекше таланттарын көрсетті. Бірі кроссоверді тісімен тартса, екіншісі бір шоғыр кірпішті көтерді. Ал мына мүше құлағына ауыр салмақ салып отыр. Кейбір ауылдық олимпиадашылар көп жылдан бері жарыстарға келіп жүр. Раджит Сингх 15-ші рет қатысуда. Ол бала кезінен полимелитпен ауырады, бірақ жаттығу оны күшті адам етті. Енді жолаушылар мінген шағын автобусты ер адам тісімен оңай сүйрей алады. Мен 37 жастамын, соңғы 15 жылдан бері сонымен қатар әртүрлі ауыл жәрмеңкесіне келіп осында қатысып жүрмін. Әртүрлі трюктар көрсетемін, көліктерді, мотоциклдерді, тіпті тракторларды да сүйреймін. Кейбіреулер қолсыз мотоцикл айдауды үйренді, біреу абайсызда газет оқиды. Яғни ешқандай жағдай ұйымдастырылмаған жерде көзінің қиығымен, ал біреу тіп тұрып жолаушы мінеді. Жарысқа тіпті парапланшы да қатысты. Бұл бұрынғы әскери қызметкер Сухчаран Сингх. Біз шытырман оқиғалы спорт түрі дамығанын қалаймыз. Бұнда көп адам келеді, сонымен қатар журналистер де көп. Сондықтан бізде осы саланы насихаттауға тамаша мүмкіндік бар.
Ауылдық олимпиада келі Райпурда 90 жылдан бері өткізіліп келеді. Рас, пандемия кезінде үзіліс болды. Жануарлар құқығын қорғаушылардың өгіз жаңа жарысына қарсылық білдіріп жарыс ұйымдастырушыларын сотқа беруіне байланысты шара тағы 2 жыл бойы өткізілмеді. Енді бұл дәстүрлі жарыстар пәндер тізімінен алып тасталды, бірақ мұнда әлі де көретін нәрсе көп. Келрепурттағы жарыстар біздің мұрамызды сақтауға көмектеседі. Бізге әртүрлі ауылдар мен қалалардан келген, әртүрлі талаптар мен қабілеттерге ие біздің мүшелеріміз бен спортшыларымыз өте қажет. Фестиваль сонымен қатар хоккей, футбол, волейбол, велоспорт және жеңіл атлетика сияқты спорт түрлерінен тұрақты жарыстарды өткізеді. Іс-шара 3 күнге созылады. Ақыштың Огайо штатында Шығыс Палестина ауылының тұрғындары эвакуацияланды. Оның себебі апатты пойыз апаты болды. Қазір мамандар рельстен шығып кеткен вагондардағы химиялық заттарды бақылау мен жағу жұмыстарын жүргізуде. Оқиға өткен жұмада Огайо Пенсильвания шекарасында болған. Жүк пойызының 50 вагоны рельстен шығып кетіп өрт шықты. Бес көлікте химиялық заттар, атап айтқанда винилхлорид бар. Жанған кезде ол токсиндерді шығарды. Жексенбі күні де өрт сөнген жоқ. Мамандар ықтимал жарылыстың алдын алу үшін барлық құлаған вагондарды химиялық заттармен бақылай отырып жағуды ұйғарды. Маңайдағы ауыл тұрғындардың үйлері 3 шақырым немесе одан да көп жақын. Бізге телефонға мәтіндік хабарламалар келді. Олар бұл туралы жаңалықтарды айтты, бірақ біз мүмкіндігінше ұзақ кетпеуге тырыстық. Содан амалсыз кетуге мәжбүр болдық. Бізді қуып жіберді. Қонақ үйге орналастық. Билік қоршаған ортаны қорғау департаменті су мен ауаның сапасын қадағалап жатқан және әзірге үдей түскенін, үдей тудыратын деректер келмегенін айтады. Алайда кейбір тұрғындар денсаулығына қауіптеніп үйлеріне қайтуға қорқады. Кеше үйге дәрі алуға барып келуім керек еді. Үйдің ар жағындағы өзеннен химиялық заттардың иісі аңқып тұрған. Үй одан да нашар болды. Мен киімдерімді алып кетіп қалдым. Киімдерден жағымсыз иіс шығып қонақ үйде жууға тура келді. Менің ноутбугымда химиялық заттардың иісіне ұқсас мүңкіп тұр. Сондай-ақ суға қатысты бір нәрсе бар. Мен қайтып барғым келетінін де білмеймін. Пойыз Иллинойс қаласынан Пенсильванияға бара жатқан. 100 вагонның 20-сында химиялық зат болған. Әзірге апаттан зардап шеккендер туралы мәлімет жоқ. Апаттың себептері анықталуда. Венециядағы әйгілі Реалту көпірінің астындағы үлкен каналдың бойымен ондаған гондолалар жүзіп келеді. Гондолистер бір мүйізді сайқымазақ және қарақшылар болып киінген. Судағы қала дәстүрі карнавалға кеп тоқтады. Екі аптаға созылатын мерекеге әлемнің түкпір-түкпірінен мыңдаған турист келді. Ал бұл түнгі алғашқы шоу. Оны жалғыз мүйізді басы бар қайық ашады. Ертегі жаратылыс армандаушыларды жұлдыздарға апаратын сияқты. Бұл керемет, сиқырға толы мереке. Тағы не айта аласыз? Саяхаттаушыларға келуге кеңес беремін. Жергілікті атмосфераны сезіну тіптен бөлек. Мен Венецияда болғаныма өте қуаныштымын. Мен бұл үлкен мереке және итальяндық мәдениетпен танысу мүмкіндігі екенін білемін. Карнавал кезінде көне Венеция сарайларында маскарадтық шарлар, көшелерде костюмдер, шерулер өтеді. Ең маңызды шаралардың бірі маска байқауы болмақ. Карнавал майлы сенбеде аяқталады. Содан кейін Пасха алдындағы 40 күндік ораза басталады. Венециядағы алғашқы карнавал 11-ші ғасырдан бастап өткізілген. Римді көріңіз және өліңіз, бірақ оған дейін әйгілі римдік тағамдардан дәм татыңыз. Атақты фразы дәл осылай айтылуы керек. Өйткені Италия астанасы 2023 жылы ең жақсы гастрономиялық бағыт болып танылды. Ескі Рим қаласы үнемі туристерге толып тұрады, сондықтан мұнда кез келген талғамға сай тағамдарды таба аласыз. Кейде біз мәзірдегі тағамдардың таңдауы өте алуан түрлі екенін әдеттегідей қабылдаймыз. Мұнда теңіз өнімдері, ет, вегетариандық тағамдар, макарон өнімдері, пицца да бар. Таңдау өте жақсы. Мен жергілікті тағамды Еуропадағы көрген ең жақсы тағамдардың бірі деп айтар едім. Азық түлік сыншылары римдік мейрамханаларда барлық бюджеттерді қанағаттандырады дейді. Бұл жерде сіз тратториялар мен шарап және коктейль барларынан бастап жоғары деңгейлі мейрамханаларға дейін бәрін таба аласыз. Рейтингті онлайн саяхат шолу платформасы жасаған. Ол 2022 жылға арналған саяхатшылардың барлық рейтингтерін талдады. Римдегі асхана ең жақсы болып шықты. Одан кейінгі рейтингте Грекияның Криті мен Вьетнамның Ханойы орналасқан. Бұл ретте Италияның Флоренция мен Неапол қалалары 4-ші және 8-ші, Париж 5-ші орында. Мәлімет бойынша Римнің рейтингте 1-ші орынға шығуына 2 фактор мүмкіндік берген. Біріншісі, саяхатшыларға ұнайтын жергілікті тағамдары бар көптеген мейрамханалар. Екінші фактор, танымал аймақтағы кішкентай астероидтан 3 жұлдызды Мишелин мейрамханаларына дейінгі көптеген түрлі мейрамханалар.
Дегенмен, барлығы онлайн шоуға сенбейді. Римнің орталығындағы жоғары сапалы рекорды мен пармезан сататын азық-түлік дүкенінің иесі адамдардың пікірлері көбінесе үстірт және жаңылыстырушы екенін айтады. Кез келген адам өнімді сынамай ақ тез шолу жазалады. Жылына шамамен 500 миллиард бірегей пайдаланушы жазған 30 миллионға жоқ шолулар жарияланады. Итальяндық мейрамханалар қауымдастығының мәліметі бойынша итальяндық тағам өнеркәсібі 2021 жылы 33 миллиард евро табыс тауыпты. Оның иті 30 жыл бұрын Португалия орталығындағы кішкентай ауылда дүниеге келді. Леонель Костас дебәрі 8 жыл жасаған ол өзінің сүйікті жануары. Бобидің бір күні әлемдегі ең кәрі ит болып табылатынын ойламаған. Боби толыққанды Фейро до Алентохо өткен жылы өзінің 30 жасын тойлағанда Костоның 100 жылдық рекордты жаңартқанын білді. Сонымен 1939 жылы 29 жас 5 айлық австралиялық шопан иті өлді. Леонел Гиннестің рекордтар кітабына хабарласып, барлық құжаттарды тапсырды. Бір жылдан кейін Боби ресми түрде тарихтағы ең кәрі ит атанды. 4 ақпандағы жағдай бойынша Боби 30 жас және 269 күн өмір сүрген. Біз мақтанамыз. Көбінесе анам екеумізге үлгермейтінімізді айтты. Бірақ біз Бобидің жасын білдік және емтихандар біз білетін нәрсені ғана растайтынына сенімді едік. Орташа алғанда бұл тұқымның иттері 12-14 жыл өмір сүреді. Коста үй жануарының ұзақ өмір сүруіне бірнеше фактормен байланыстырады. Ауылдағы және табиғаттағы өмір Бобидің ұзақ өмір сүруін түсіндіретін негізгі үш фактордың бірі екені сөзсіз. Бұл сонымен қатар Бобиге ешқашан құрғақ ит тағамын бермейтін рөл атқарды, тек адамның тағамын жейді екен. Сонымен қатар ол ешқашан сынжырда отырмаған және торда өмір сүрмеген. Бостандық сезімі маңызды фактор болды және әрине біз оны өте жақсы көрдік. Боби әлі де серуендегенді ұнатса да жасы өз күшін жояды. Иттің қимылы аз және жұқарған, көру қабілеті нашарлаған, бұрынғыдан да демалу мүмкіндіктері молайған. Және Бобидің тағы да көп жыл өмір сүретініне үміттенеді және ит өзінің шағын ауылына дүниежүзілік атақ әкелгеніне разы.